снега занесло, не видно здесь. Ну где-то прямо здесь. Хорошо. Қайғылы жағдай дәл осы жерде болған. Көшіге шыққан анасы мен баласы жолды қысқарту үшін пойыз астынан өтуді ұйғарыпты. Бірақ олардың таңдаған төте жолы бүлдіршін өмірін қиып әкетті. Екі жастағы балақай пойыз астынан өте бергенде вагон қозғалып баланы жаншып кеткен. 2020 жылы 18 желтоқсан күні Қазығұрт станциясында жүк пойызына қақтысып қайтыс болған жасөспірім бала бойынша сотқа дейінгі тергеу бірыңғай тізіліміне тіркелді. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сот сараптама тағайындалды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 344 бабының 2 бөлігімен қылмыстық іс қозғалды. Мұндағы тұрғындар Қазығұрт станциясына өздері төте жол салып үлгерген екен. Бәрі де бұл жолдың қауіптілігін білет. Бірақ осыған қарамастан қатерлі жолмен өтуді тоқтатар емес. Себебі жолда қысқарту үшін осы бағытпен жүру әдетке айналған дейді. Нельзя, потому что вот служебного прохода нет, не установлено место. Мы с населением каждый месяц работаем, подсказываем людям. Қайғылы жағдай орын алған жерден 500 метр әрде жер асты өткелі бар. Бірақ ол жерден ешкім өтпейді екен тіпті. Жол үстінде пойыз тұрса да жүргіншілер вагон астынан өтуді таңдайтын көрінеді. Как жеда пройдете вот так, да? Можно попасть? Айта кетейік, дәл осындай қайғылы жағдай Шымкентте өткен жылы да орын алған еді. Өкінішке орай ол кезде 3 жастағы бала бақилық болды.